49 мың батыс қазақстандықтың салық бойынша қарызы бар. Бүгінде бұл сома 696 миллион теңгені құрайды. Белгілі болғандай, берешектің басым бөлігі темір тұлпар тізгіншілерінің үлесінде. Мүлікке, жерге және көлікке салық төлеу тәртібі өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте сөз болды. Жыл басынан бері жеке тұлғалардан түскен жергілікті салықтар көлемі 952 миллион теңгені құраған. Оның 56 миллионы мүлік, 90 миллионы жер, ал 805 миллионы көлік салығы. Күні бүгінге 49 мыңға жуық тұрғындарымыз бар, бюджет алдында қордаланған берешектер бар. Олардың жалпы көлемі 696 миллион теңгеге тең. Соның ішінде 90% енді әрине көлік салығына келіп отыр. Қалған 57-те 11 миллион ол деген мүлік пен жер салыққа тиесілі. Қарыздарды өндіру мақсатында көптеген шара әрдайым жүргізіліп тұрады. Соның ішінде департамент полициясы, жергілікті полиция қызметкерлері, жол полициясы бар. Сот орындаушыларымен бірлесе отырып, олардың арнайы автоураган, арқан сияқты автокөліктермен рейдтік шара жүргізіледі. Салық төлеу тәртібін оңтайландыру мақсатында өткен жылы электрондық салық әмияны, е-салық азамат мобильді қосымшасы іске қосылды. Бұрын салық төлеушілер түрлі банктерге баруға мәжбүр болса, онлайн сервис азаматтарға алдағы төлем сомасын өздігінен бақылауға мүмкіндік береді. Е-салық азамат деген бұл қызметтер азаматтарға салық төлеу мерзімін аяқталғанға дейін дайын реквизиттерді пайдалана отырып төлемдер жасау мүмкіндігін алдағы салық сомасын білуге мүмкіндік береді. Оның ішінде көптеген сервистер бар. Алдында да атап өттік осы тікелей эфирлерімізді. Оның ішінде тек қана салық төлеу емес, оның ішінде барлық салық саласындағы көрсетілетін қызметтер. Соның ішінде жалпыға декларация тапсыру бірдей. Сондай сияқты электрондық кезекті брондау деген сияқты. Сондай сияқты көптеген сервистер қарастырылған. Айта кету керек, қазіргі уақытта 3 жылдан астам уақыт бойы төленбеген мүлік салығы бойынша рақымшылық жасау туралы ұсыныс қарастырылуда. Гүлсер Амарат, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.